жалғыздық деген бұл бақытсыздық. Яғни өз ойыңды біреуге жеткізе алмау, өзіңмен өзің қалу. Өз өзіңмен өмір сүру жар. Біз енді көбінесе айтамыз ғой, әке шешеден айырылған ұлды жалғыз деп. Ол емес. Меніңше жалғыз деген қоғамнан айырылып қалсаң, досыңнан айырылып қалсаң, ол жалғыз деп соны деп ойлаймын. Жалғыз қалу деген ол қиын нәрсе енді. Настоящее одиночество — это, наверное, когда ты находишься в одном месте, тебе там неуютно, ты понимаешь, что тебе хочется быть в другом, но этого другого места не существует. Мен үшін жалғыздық ол өте қорқынышты. Тез қартаюмен, бұл өмірден тез кетуімен. Өйткені мен депрессияға кірем, мені ой мазалай бастайды, сондықтан да көбіне ортада жүрген жақсы көрем. Негізі жалпы жалғыздық, жалғыз өмір сүрсең, уже өмірден кеттің деген сөз шығар.